15-26 тамыз аралығында өңірдегі жоғары және арнаулы оқу орындары жатақханаларының жаңа оқу жылына дайындықтары бойынша тексеріс жұмыстары өткізілуде. Мониторингтік топ Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінде болып, осы жердегі студенттерге жасалған жағдайды көрді. Батыс Қазақстан облысы бойынша оқу орындары жанындағы жатақханалар саны 17. Олардың басым бөлігінде дайындық жұмыстары аяқталған. Дегенмен әлде күрделі жөндеу мен жабдықтарын жаңартуды қажет ететіндер де кездескен. Мониторинг топ осы олқылықтарды оқу жыл басталғанға дейін жою туралы ұсыныстар берген. Айта кетейік, жоғары оқу орындарында жатақханалар жеткілікті болса, колледждерде бұл жағы әлде кемшін. Арнаулы оқу орындары және жоғары оқу орындарына ескерту жасалды. Алдағы уақытта жаңа оқу жылы басталғанға дейін бұл оқулықтың орны толтырылады деген сенімдеміз. Және сол бағытта біздер жұмыс жасап жатырмыз. Барлығы енді біздің өңірімізде 17 жатақхана жаңа айтып өтті. Бұл өңірдегі жалпы студенттерге әзірше жатақхананың тапшылығы өте төмен. Тек қана жаңа колледждердің студенттеріне ғана жатақхана жетіспеушілік бізде байқалып отыр. Ал жоғары оқу орнында, соның ішінде БХТУ, БХМУ-да толықтай 100% студенттер, соның ішінде жаңа оқу орнына орналасқан бірінші курс студенттері толықтай жатақханамен қамтамасыз етілу жоспарда. Жәңгірхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті елімізде студенттерді 100% жатақханамен қамтып отырған оқу орындар санатында. Жаңа оқу жылында осы жердегі 4 жатақханаға 2100 студент орналасады деп күтілуде. Қазір жаңарту жұмыстары бітіп, жаңа оқу жылында студенттерді орналастыру жұмыстары пысықталуда. Қазір бүкіл студент үй әкімгерлері жұмыста, және сонымен қатар студент өзін-өзі басқару ұйымдары да соған келіп қосылып отыр. Жалпы енді жылда жүргізілетін жасар рухы қоғамдық бірлестігімен жүргізілетін мониторингтерде қазір өзінің нәтижесін беруде. Барлық қазіргі жатақханада айтықтарын бәрі саптай түзеліп, қазір толықтай тұрғындар қабылдауға дайынбыз. Оқу орындары жанындағы жатақханалардың жаңа оқу жылына дайындығы бойынша акция жалғаса береді. Акцияны ұйымдастырушылар студенттерге орын бөлу туралы комиссиямен бірге өзге де оқу орындары бойынша тексерістер өткізбек. Мақсат білім қуып келген жастарға жатақхана бөлуде сыбайластыққа жол бермеу. Ақболат Мұстажабұлы, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық жаңалықтары.